Қайырлы күн! Ораза ұстап жатқан барлық мұсылмандарға оразаларың қабыл болсын. Бүгін Вольтқа шығып жатырмын. Вольт бір заказ берді, оны аяқтағаннан кейін тағы екі заказ плов центрдан берді. Сағат 12:45, қазір плов центрға келіп тұрмын. Плов центрға 12:45-те кірдім, бірден 15 кеткенде шықтым ғой. Сағат 3-тен 50 кетіп жатыр. Төртінші заказ Суши Вокқа берді. Суши Вок заказын әкеліп тастағаннан кейін Вольт сразу екі заказ берді, екеуі шестой микрорайон жаққа. Соны қосқанда, соларды апарып тастағанда, в общем, алты заказ болады. В общем, бір кісіге заказ әкеліп тұрмын, домофон жоқ. Звондаймын, бір кісі телефон көтерді. «Үйдегі кісіге заказ беріп едім», – дейді. Сосын айтқанмын: «Онда үйдегі кісіге звондаңызшы, төмен түсіп заказды алып кете қойсын, домофон жоқ сізде, домофон істемей тұр», – деп. «Брат, онда біреуге звондап көріңізші», – дейді. «Көршілерге, біреулерге звондап көріңізші басқа номерға, сөйтіп кіріп кетіңізші», – дейді. Сағат деген 4:30 болды, 7600 теңге таптым. Ауызашарға әлі 3 сағат бар. Қарын деген уже плотно ашып жатыр ғой. В общем, бүгін сағат 12-ден 6-ға дейін жұмыс жасадым. Ауыз ашып, сағат 8-ден кешкі 10-ға дейін жұмыс жасадым. 8 сағат уақыт жасадым.